Бірақ мен енді өзім негізі табатын едім. Мұхамеджан уже айтты не екенін. Блин. Мен қатты ұқсатпаймын, мамама қиын болу үшін. Фатимаға осында кукла алып жатырмын. Үйлендіретін шығар қызым енді. Сәлем достар, бізде Барбарнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге достар, мен Айша. Және бүгінгі видео достар өте керемет, ерекше күшті болады. Мен басқа видеоларым сияқты. Және бүгінгі видео енді шынымен де өте ерекше. Себебі бүгін мен видеоны прям түнде түсіріп жатырмын. Себебі ертең, таң атпай, мамам мен папам Астанаға демалысқа кетіп қалады. Сондықтан да бұл видеоны бүгін түнде түсіру керек болды. Ертең себебі еш қалай үлгермейміз. Мен қазір анам мен әкеме күшті бір челлендж тауып. Себебі мен қазір параққа менің Аружаным, Мұхамеджаным, Фатиманың төртеуміздің де қалаған заттарымызды суретін саламыз. Мысалы, кукла, кітап, сондай заттарымызды саламыз. Содан кейін мамамның чемоданына саламыз. И мамамдар Астанадан чемоданды ашып қалған кезде сол суреттер тұрады. Содан кейін мамама біз барлығын айтамыз. Содан кейін уже қызықтың барлығы басталады. Сондықтан да достар, егер сіздерге қызықты болса, міндетті түрде лайк басып, подписаться етуді ұмытпаңыздар. Олай болса достар, біз бастаймыз. Біз енді бастаймыз, яғни қазір мен өзімнің қалған заттарымды саламын. Мен мына жерге жазамын бірінші Айша деп. Және де менің бірінші қалап тұрған затым, мен оны айтпаймын, себебі мен мамамның өте хитра екенін білемін, сондықтан да мамам видеоны көріп, сразу не екенін біліп қояды. Сондықтан да мен айтпаймын, просто суретін саламын. Бірінші зат олмаған өте керекті зат, бәрінде. Осылай кішкене, осылай саламын, білінбеу үшін қатты. Қатты бірін бетте ойлаймын, енді келесісі ол осындай. Болды. Мен ойымша бұл үші екеуізе ачебейдіні. Бірақ енді мамамның көзқарасын көреміз. Біз түртемізде бір-екі заттың ғана саламыз. Сондықтан да мен қазір енді Аружан шақырайын. Аружан келді. Қазір енді Аружанның атын жазамыз. Аружан, сен бұжы білесің ғой, мен Аружанға айттым. Сондықтан да Аружан, ой, не қалайсың бірінші? Мен бұрыннан бері айтпа, менің құлағым ойдайып, сен мамам видеоны қарап қалуы мүмкін. Блин, Аружан, ну, давай ұсай салайын. Не ол? Кетір сай. Қиындау болу үшін. Басқаға сап білен ғой болу сізе. Жат бұл примерно мен ойымша бөлініп тұр. Білмейте өлем үш не екен. Мен сразу білетін едім. Мен прям өте осылай салам. Все. Басқа сынап біледі ғой, басқа. Жоқ, күте тұрсай, да қанса емес қой енді ғой. Так, енді мына жерге кішкене подсказка жазайық. Міне. Білініп тұр ма, білініп тұрған жоқ па? Бірақ мен енді өзім негізі табатын едім. Ой, неге қисық. Енді біз Мұхамеджан деген. Достар, пока мен кеттім, мамам табат деген ойда өндірі. Пока! Енді мен Мұхамеджан жақып керек. Мұхамеджан пока үшті келген жоқ, келе жатыр. Жәнде мен ойша Мұхамеджан деген. Ой, кешіңіздер, мен ұшы Мұхамеджан не қылайтын білетін сияқтын примерно. Мұхамеджан, келші есік деп шы. Есік деп.
Короче, мен саған оны айтпадым, бірақ мамамдар қазір Астанаға кетейін деп жатыр, білесің ғой, иә? Иә, білемін. И біз Аружан екеуміз, короче, мамамдарға челлендж істеп жатырмық. Өзіміздің қалаған заттарымыздың суретін саламыз, да? Точнее, сен маған айтасың, мен суретін саламын, содан кейін мамамыздың қасына тығып қоямыз, и мамам Астанадан бізге соны әкеледі. Говорю всем, сен не қалайсың? Екі ақ талзат. Біз Аружан екеуміз уже жас қойдық. iPhone 13. Жоқ, кел құлағыма айт, не қалайсың? Нормально. Қатты енді. Прям айфонында емес енді. Обычный заттар. Только қатты айтпа құлағыма айт. Да, сейчас. Ал Мұхамеджанға уақыт беріледі. Уақыт? Давай. Білмеймін. Мұхамеджан уже айтты не екенін. Блин. Мен қатты ұқсатпаймын мамама, қиын болу үшін. Мен өнші, бірақ мамам сразу сен кім біліп қояды. Сосын киім бар. Киім. Акатшы керек. Киімен оң қайдан білем. Мамам оң білмейді тағы ғой. Мен білем. Жоқ, мамам, сен таңдатпауым керек, мамам өзі әкелу керек. Что-то полезте деп, ай, мамам вообще білмейді ғой. Тачкин киім бар. Не надо такое, ты уже одну руду сделал. Фишки? Футбол. Так. Надеюсь, мамам кішкене хоть біледі. Мына жерге осылай жазайық. Мамам кішкене подсказка болсын, себебі мынау вообще білінбейді не екені. Ну, короче, все. Енді мамамша Фатиманы шақыра салшы. Ты свободен. Фатима, закрой дверь. Сильно закрой дверь. Иди сюда. Кель. Короче, всем кандай мунчик. Алгым келип тур казыр. Кель мне кулакмай. Что хочешь? Хочу кукла. Хочу шоколад. Такую большую куклу. Кель. Мне кажется, Фатима мен Мұхамеджанды сразу біліп қояды, себебі мамамның всегда мойын жейтін осы екеуі. Я рисую. Фатима, что еще ты хочешь? Я хочу шоколад. Огромный. Огромный шоколад. Блин, что ты не сказала? Фатима. Все. Все. Енді достар, міне біздің заттарымыз. Қазір енді біз осыны осылай істейміз. Және де қазір мамамыздың қасына енді осыны саламыз. Достар, міне, енді мен қазір мамамның бөлмелеріне барамын. Пока что мына жерге күте тұрамын, себебі мама мен папа мына жерге киімдерін жинап жатыр. Сондықтан да кішкене күте тұруға тура келеді, себебі сразу байқап қояды. Сондықтан да күте тұрамыз енді. Достар, мамамдар кетіп қалды, сондықтан да міне мамамдардың, то есть мамамның сумкасы. Қазір осы жерге салып қоямыз. Мамам өзінің заттарын алып алған. Әдейі сәйретті сразу ашпайды. Астанаға келгеннен кейін ашады. Ендігі видеолар уже мамамнан болады. Біз Астанаға келсек, балалар нандай бізге қағаз салып жүрді. Сумкамнан тауып алдым. Намек боп тұр ғой, Айша. Мынау рюкзак, по-моему, сумка алып берші деп жүрген. Мынау сотка дейді, соткасы бар, чехол, значит. Аружандыкі косметика деп жүрген ғой. Сондай бір бәлелер, короче, кисточка. Үйде боянам дейді, үйде боянуға рұқсат береміз біз. Инглиш дейді, соны түсінбедім. Инглиш словарын сұрап тұр ма, или ағылшынша кітап сұрап тұр ма.
Мухаммеджан дейді, как всегда, Нарутаның повязкасы бар ода. Қолға байлайтыны ғой деймін соған қарағанда. И мынау фы дейді. Доп анау, е? Доп футболмен байланысты. Фишка. Фишка болу мүмкін. Білмеймін енді. Соны армандап жүрген. Фатима Барби кукла, сосын киндер. Қателеспесем. Осыларды алып кел деп жіберіп тұр ғой енді маған намек қылып. Хан шатырға келдім. Короче, Аружанға мне мынандай кітап алайын деп жатырмын. Осында екі кітап. Легко читаем дейді. Бірінші уровень және де екінші уровень дейді. Мынандай short funny stories, қысқа, самые смешные рассказы, қысқа рассказдар екен. Ішін көрсең, қазір Аружанғандай прям текст көп болса қызықсыз болып кетеді деп ойлап тұрмын. Сондықтан осы андай жұқа, сосын кейбір нелерінде сөздер аз мандай. Енді бір айтатыным, мынаның бар ғой, сарысы для начинающих екен. Ал мынау жасылы для продолжающих дейді, нижней ступени дейді. Мынау екінші уровень ғой, короче. Аружанның английский нормально, сондықтан осы екеуін алам Аружанға. Бағасы 790 теңге тұрады екен. Осы екеуін алам, екі кітап Аружанға. Оқығаннан кейін мен одан обязательно мазмұнын сұраймын. Аружан аптасына бір кітап оқиды. Вот эти, да? Да, все полностью. А со скольки начинается? От полторы и выше. Можно вот с этих посмотреть? Какой? Вот эти? Да. Женский вам нужен? Для девочки. А, такие они подороже 4500 стоят. Вот эти 4500, да? Да. Ага. Силиконовые 3000 тенге. Силиконовые есть у нее. Прозрачные полторы. Вот эти, дайте вот. Стеклянные? Фиолетовые. Они стеклянные? Ну да, это они как это стеклянные с прямым бортиком идут. Ну такие еще есть мраморные. Что стоят вот эти? Такие 4000. Есть вот такие еще мраморные, тоже 4500. Угу, можно посмотреть? Ну, тоже такие более девчачьи. А, вот такие, да? Ну, это вот новинки сейчас. Айшаға жаңағы чехолды алмадым. Себебі бәрі жаңағы әйелдерге сияқты, үлкендерге арналған. Алмай келе жатырмын. Қазір тағы қарап көремін басқа жерлерден. Сосын Айшаға сумка қарауым керек. Суретінде сумка сияқты тұр рюкзак. Мінекі мына жерден мынандай чехолдар көріп тұрмын. Мынау прозрачный әдемі сияқты, мына голубой. Мына голубой қаншадан? 2500. Мынау айна сияқты ма, как будто. Фатимаға осындай кукла алып жатырмын. Үйлендіретін шығар қызын енді. Ол қызына мынандай машина алып жатырмын. Осы машинамен қызын үйлендірсін деп. Қуанатын болды қызым. Екі алдым Фатимаға. Енді Айша мен Аружан Мұхамеджанға кеттім іздеуге. Они видите? Сами по себе мягковатые, они вот прям по спине хорошо. У нас на школу 60 рюкзаков разобрали вот за сезон. А что стоят они? Они со скидкой стоят 19 900. Материал кардура сам по себе очень плотный, износостойкий. Хорошо. Носить будете долго. Они классные. Сумканы да алмадым Айшаға, үлкен екен іші. Сосын қой деп алмадым. Әлі қараймын Айшаға қазір. Енді мынандай табылып тұр, бірақ бұлар кішкентайлау сияқты.
Айшаға намай ма дейін. Туу, не деген күн бұлар қалуға. Короче, осы сумканы алайын деп тұрмын. Мен ма сумка ғой, жаңа көрсеттім ғой, найма намай ма деп қайта айналып келдім. Осы ішінде болы нормальный, таппадым басқа. Мынандайлар қара екен, мына кішкене сері. Куртканың материалы сияқты стиральныйға салып жуа салуға болады да. Осыны алам короче. Хан шатырдың іші. Мұхамеджанға вообще дым жоқ, дым алмадым. Аружанға тек кітап алдым, получается. Айшаға да бір зат алдым, тек Фатиманы қанған алдым ғой мен. Әлі жүр, таба алмайыз. Аружанда, Мұхамеджанда ренжітім болды енді. Мынандай қолға тағатын повязкасы. Сосын мынандай ремень. А, белге тағатын ремень ба? Қолға. А, қолға тағатын ремень ба? Қолға тақса ничего айтты, белге болмаса. Тағы басқа не бар Нарутоны? Ой, Наруто ғой. Ішкі Наруто. Мынандай. Мынау қанша тұрады? 2800. Мынаның несі материалы қымбат, еті мен іске. Осындай осыған ұқсайтыны тұр, оны әкесі ойнатпайды осыған. Тағы не бар бұны? Так, осы, иә. Мынау 2700, иә? Иә. Отдельно 2000. Мынау отдельно сатыла ма? 2000. Соны көрші онда соны. Іздеп жүрген бедіңіз? Ой, бүгін күні бойы осыны іздедім. Алматыға кететін едім. Болды, онда осыны алайын. Соны ма? Подарка болса, мынау жақсы ғой подаркаға. Ұлыма ғой өзімнің. Просто мынандай мен бос қалып қала ма деп тұрмын да. Болды, осыны бере беріңіз, онда осыны аламын. Басқа торговый домға келдім, Азия парк деген. Осы жерден Нарутоны таптым. Бір күнім соларға сыйлық іздеумен өтті. Ал енді Алматыға жол жүреміз. Аружанға ғана құры кітап болып қалды. Барғаннан кейін косметикасын әперемін Аружанға. Айшаға вроде нормальный сумка, қалғандарынікі нормальный сияқты. Тек Ару ғана ренжімесе болды енді. Мамамдар келді және де. Біздің қатты ұйқымыз келіп тұр, бірақ мамалар келгеннен кейін уже подаркіні ашамыз қазір. Ол бірінші ол Патиманыкі. Патиманыкін мынаны тапқан. Ол бізде осындай кукла. Қазір ашамыз. Мамам тапты. Таптың ба? Я. Я. Құсап тұр ғой суретті. Я прям қатты құсап тұр. Мен қандай модель екен? Мен бөлмем осы. Цветі маған қатты ұнады. Еще Фатиманыкін тоже тауыпсыз ғой. Фатимаға машинаны қозғалыс алдым. Бұл ма машинаң ба жоқ? Бұл жоңы. Ал сен кіші. Екі алдым ғой, сен екі кітап алдым ғой. Мен косметика берем ұшақ. Косметика жоқ. Саған да косметика ма не? Зачем тебе косметика? Че, краситься будешь? А ну-ка. А ты? О, мені көзім ұйқысы келіп жатыр, бірақ мен подарқыларын бәрін ашқым келіп тұр. Пати! Осындай свадебный қыз. Я. Красивейші. Енді келесі. Машина. Машина.
Бұны мамамдар просто қала салған. Фатима, смотри. Мне, достар, осындай машина. Ишеге осындай. Та жерде просто пластмасс. Арты осындай. Давай, Фатима, отырыңыз. Кас. Аружанда кітап. Ал менде осындай сумка. Достар, мне біз невестамыз. Шаншы осындай. Буфет кімге түтін? Және де машина. Мамамдар Фатиманың бірінші затын тапты. Аружанның бір затын тапты. Және де менің бір затымды тапты. Достар, мен сіздерге уже барлығын көрсеттім. Мен қатты шаршадым. Мамам да көрсетті. Сондықтан да енді видеомызды аяқтайтын да уақыт келді. Осы жерге дейін көргендеріңізге сіздерге көп-көп рахмет. Олай болса, достар, барлықтарыңызға қош сау болыңыздар. Ал мен ұйықтаймын.